Адам бір нәжіс көтерген нәжістің қабы. Түу, Абай ата. Өз өзімнен жеркеніп кеттім ғой. Енді қалай жақсы көремін өзім. Ассалаумағалейкум. Тәуелсіз елдің тойын өткізіп тастаған ел жұрт. Есенсіздер ме? Өрмектің жүзі 2015 жылға қарай ауып барады. Кеше ғана осы хабар арнасынан миллениум патиді көрген сияқты едім. Міне, 15 жылда зулап өтіп кетіпті. Уақыт сырлап барады. Жоқ, уақыт тоқтап тұр. Біз оның үстінен заулап бара жатырмыз. Осындайды армандайсың, шіркін. Сатурнда ең болмаса бір жыл тұрып келер ме деп. Ол планетада біздің бір жыл 29 жыл 155 тәулікке тең. Болмаса Нептунға, ондағы біздің бір жыл 163 жылға тең. Талай ісімді тындырып тастар едім же. Бірақ біз жерде туып, жерде өлуге жаратылғанбыз. Қиялдан бір пайда болса ше, аңдатпа. Анна Мергенбаеваның психоаналитикасы, темпераменті сұхбат. Біздер енді психоаналитиктер сол жан айқайтын түсінетін мамандарымыз ғой. Кетерінде жылайдау. Біз білетін айтыс тұмытыңыз енді жұлдызды айтыс сәнде. Елге қызмет еткен сара, айтыста талай көлік тепкен сара. Басында салтын болған қазір ағайындылар тобы дейді. Рас па? Рас па, рас па. Қорқыт, Тәттімбет, Құрманғазы, Күйсірі кімге ашылды? Құрлан Еспановтың ең үлкен құпиясы, ол неге отбасын жасырды? Қыздар ғана шықты, келіншектерді қоспасын дейді арасында. Зымарман шоу, адам жаны. Орталық хабар осының бәрі. Сөз термеңіз, ой теріңіз. Адам үшін ең қадірлісі денсаулық болсын. Ал мемлекет үшін ең бастысы тәуелсіздік екені бесенеден белгілі. Салахуддиндей даңқты сұлтан шықса да, күрт халқының жеке мемлекеті жоқ. Уильям Уоллес қанша тырысса да, Шотланд әлі күнге дейін бодан. Ал қазақ азат, егемен, дербес, тәуелсіз. 23 жыл болды. Сол ең басты күнімізді қалай тойладық? Биылғы тәуелсіздік тойы әлемнің төрт дүркін чемпионы және екі мәрте олимпиада чемпионы Илья Ильиннің елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен жасаған селфиінен басталды. Ол Инстаграм желісінде бір күннің ішінде 20 мыңнан артық лайк жинады. Шыны керек, осы күндерден ерекше есте қалғаны осы. Дәстүр бойынша мереке қарсаңда өнер қайраткері, спортшысы, саясаткері бар. Барлығы 1,5 мыңдай отандасымыз мемлекетте марапатын алды. Ал тәуелсіздік күніне байланысты Астанада өткен салтанатты жиында елбасы: біздің барлығымызды тәуелсіздіктің рухы біріктіреді және сақтайды, бекем қылады және сенім береді деп айтқан болады. Екі күнгі демалыста Қазақстанның барлық қалаларында іс-шаралар өтіп, концерттер беріліп, кешкісін отшашулар шашылды. Ол тура мағынасында психологтың оқуын тауысқан кісі. 1977 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін тәмамдапты. 2002 жылы Мәскеудегі психоанализ институтын бітірген. Қош келдің, Жеңіс. Орталық хабардың бүгінгі суретшісі, суретшілер одағының мүшесі Жеңіс Молдабеков. Таныс қойыңыздар. Орынға жайғаса бір. Содан кейін Амстердамға барып, Шығыс Европаға арналған психоанализ институтында мұхит асып, Нью-Йорктегі Колумбия университетінде білім шыңдаған екен. Ол кім? Ол әйгілі Анна Мергенбайқызы. Қарсы алыңыздар. Анна ханым, қош келдіңіз. Бүгінгі орталық хабарда сізді көргенімізге шексіз қуаныштамыз. Анна ханым, өзіңіз психологсыз, бірақ бір жылдары теледидардың жұлдызды спикер болатынсыз. Соң кездер көрінбей кеттіңіз. Неге? Мен көрінем ғой, бірақ қазір қысқаша уақытта тек комментарий берген кезде. Мен қазір өзімнің орталымда отыра берсем, журналистер маған келе берсе, маған ыңғайлысы сол болып жатыр. Ал ток-шоуларға барсам, бір сағат, бір жарым сағат, үш сағат қанша уақытым кетіп жатыр. Сондықтан шығар. Түсінікті. Санынан сапасына өтіп жатқаным шығар. Олай болса, уақытыңызды бөліп, бізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Қазақстан психоаналитиктер ассоциациясының маңызы төтенше жағдайлар министрлігіне жете қабыл ма? Керек пе? Әрине, мен ойлаймын, әрине керек. Мысалы, біз қазір екі жылдан бері, екі жыл бұрын соны бастадық, яғни бірыңғай тестілерді.
Сол кезде де бірыңғай тест пен суицид деген тақырыпта біз пресс-конференциялар өткіздік. Сонда мен айтып едім, бізде бір төтенше жағдай, суицид деген төтенше жағдай бізде болу керек. Біз тек балапандарымызды, ұлдарымызды, қыздарымызды емес, ересек адамдарды сақтап қалуымыз керек. Сонда ол жан айқайы ғой. Ал біздер енді психоаналитиктер сол жан айқайын түсінетін мамандарымыз ғой. Сонда біз дайынбыз. Мысалы, менің бір айтатыным, мен білім министрі болса, мысалы, бәлік мектептің психологтары маған жібере қойыңыздаршы, олардың жолын төлесеңіз, жатағы мен тамағын төлесеңіз, жарайды кейбір нәрсенің, көп нәрсенің біз тегін ақ, менің командам, біз тегін ақ үйретеміз. Не дегенде, біз қазір әрбір мектепке, әрбір шырылдаған балапанға жете алмаймыз. Сонда бізге мемлекет емес, бізге қазір әртүрлі қорлар көмектесіп жатыр. Мысалы, жақын былтырдың өзінде біз 40 мектептің психологтарын шақырдық. Басқа бір қордың ақшасына оларды оқыттық, үйреттік. Біздің қазақтың, қазақстандық балдарды нашақорлықтан жолын тоқтату. Үйретіп жібердік 3 күн, 4 күнде. Одан кейін олар өзінің ауылына барды, әркім өзінің мектебіне барды, орыс тілді, қазақ тілді. Әйтеуір балапанға жету керек қой, нашадан тоқта деп. Сонда мен қазір бір қуанғаным, сол қорға енді біз жазуымыз керек қой нәтижесін. Сонда біздің 40 мұғалім ең кем дегенде әрқайсысы 40 баладан әртүрлі машықтарды, әртүрлі жаттығуларды өткізіп, сонда 1600 бала. Көрдіңіз бе? Біздің команда кішкентай, біз 4-5 адамбыз. Бірақ біз сол 1600 балаға жетіп тұрмыз. Ол тек бізге хат жазып, апай, біз мынанша баламен мынанша өткіздік деген. А бізге хат жазбаған. Мектептің қанша психологы бар? Сондықтан біз соған дайынбыз. Түсінікті. Өзіңіз Зигмунд Фрейд пен Шәкәрім бабамыз жақсы көреді екенсіз. Зигмунд Фрейд енді түсінікті. Шәкәрім атамыздың өлеңдерін де білеміз, кітаптарын да оқыдық. Шәкәрім сонда психолог па? Мен оны психолог деп айтам. Әрине ол бірінші кезекте философ, әрине ол педагог. Бірақ соның ішінде менің өзім Жарықбаев деген ағайым зорлап жүріп, шырылдадым ғой мен сол кездерде. Жоқ апай, ағай, білмеймін мен психологияны, жаза алмаймын. Жоқ, Шәкәрім психолог, ішінен ізде деп. Менің өз кезде орысша оқимын, орысша ойлаймын. Сондықтан Шәкәрім ата болмаса, мен бүгін қазақша сайрай алмайтын бедім. Ол Шәкәрім атаның маған деген осындай көмегі болды ғой. Соны зерттеймін деп жүріп, қазақша оқып кеттім, қазақша жазып кеттім. Көрдіңіз ба, намысқа тырыстым. Аспирант болғаннан кейін бізге әртүрлі жариялану керек қой, бір жерлерде жазу керек. Сөйтсем, ол кезде педагогикадан тек Қазақстанмен бір журнал бар екен. Оған барсам орысша қабылдамаймын деді. А мен орысша жазып келгем. Сонымен қазақша керек деді. Қазақша қайт, не істеймін десем, олар ақша төлесең аударып береміз деді. Сонда мен намысқа тырыстым ғой. Мен өзім қазақ бола тұрып, қазақтың ғұламасын жазып тұрып, енді біреуге ақша төлеймін ба? Сонда бір жыл кетті. Бір жылда сол мақаламды әйтеуір өзім үйреніп жүріп, қазақшаға өзім аударып, ақыры соны жарияладым. Қазақ сөзге тоқтаған халық дейді. Қазақ сөз қадірін білетін халық дейді. Қазақта қаншама мақал мәтелдер бар. Қазіргі ерлі зайыптылардың ажырасуына осы қазақ мақал мәтелдерінің қанша пайызы септігі болып жатыр соны? Мен біріншіден ойлаймын, әлгіден іздеп жүрмін жүрген жерімді. Мен көмектесейінші психоанализ жағынан. Бірақ қазақтың мақал мәтелінен 10 диссертация жазуға болады. Мысалы, қазақтың мақал мәтелі психоанализ тұрғысынан десек. Сонда біздің мынау айтқанымыз, келін енесінің топырағынан жаралады. Психоанализ дәл соны айтып тұр. Не дегенде келін әр жігіттің өзінің анасының кішкентай копиясы, жас копиясы. Анасына үйленуге болмайды, бір анының жас копиясына үйленуге болады. Сондықтан топырағынан жаралған деп. Қай жерде болмасын, нені айтайын, бәрі жерде психоанализ жатыр. Әрине, оның ішінде, мақал мәтелдің ішінде негативтік неше түрлі жатыр. Мойымерде 5574 досыңыз бар екен. Зерттеу жүргізіпсіздер. Әлеуметтік желінің белсендісі болғаныңызды жалпы әлеуметтік желіде көріп отырасыз ба? Иә, реті келсе қолым бос кезде, өзі интернет үнемі қосылып тұр ғой, жұмыстың арасында реті келсе кіріп кетемін, аэропортта мысалы кіре саламын интернетке. Мен оны екі жақтан жүргізіп жатырмын. Бір жақтан ол жеке менің өзімнің жұмысымның жарнамасы, иә, маған ақша керек, балашаған бағу керек дегендей. Бірақ екінші жақтан көп адамға көмектескім келеді. Сондықтан мен бірде мен жазып жіберсем, 5500 адам, фейсбукте де 5000, одан көп болатын ба еді, фейсбук 5000 аржағын қырқып тастайды екен ғой лимитте. Сондықтан әйтеуір бір 10000 адамға күніге бірдеме жазып тұрсам, көресіз бе, ол менің өзіме де бір күніге таңертең қолқанат деп айтайын ба, бір жақсы бір ниет, не дегенде, ең кемінде бір 5 адам маған таңертең жазып жібереді. Көріп отырсыз, суретшіміз бар, Жеңіс. Аты Жеңіс, жұмысы да жеңісті болар деген ниеттеміз. Суретке қарап көз жүгіртіп, егер көңіліңізден шығып жатса, астына қолтаңбаңыз қойсаңыз. Ой, керемет, жақсы ғой. Иә, шынымен де менің жақсы кезім.
жерден психоанализ болған кейін тағы айтып кетейін, әрбір адамның өзі туралы бір ішкі суреті бар. Сонда сол ішкі бейнеме мынау сәйкес болып тұр ғой, жаңа жаным қартаймайды ғой, сырттағы әжім болса да. Ұнады ғой. Иә, иә, иә. Ендеше астына қолтаңбаңызды қойсаңыз. Сіздің бұл суретіңіз біздің жұлдызды қонақтар галереясын толықтырып тұратын болады. Мынау біздің бағдарламамыздың өзіндік бір дәстүрі бар. Келген қонағымызды ән айтқызбай біз ортадан жібермейміз. Әудемейтін қазақ жоқ дейді. Бірақ саспай қойыңыз, сіз жалғыз емессіз. Олай болса қарсы алыңыздар, студиямыздың келесі қонағы белгілі композитор, тележүргізуші, продюсер Арман Дүйсенов. Қош келдіңіз. Бір-біріңізге таныстырудың қажеті жоқ шығар. Арна ханымды жақсы білемін, жақсы танимыз. Арман, сұрақтан бастайық бірден. Сазгерлігіңіздің қанша пайызы еңбекпен ұшталған деген сұрағымыз бар. Мен жалпы өзім бір қағидан ұстанам. 99% еңбек, 1% дарын деген. Ол енді менің ұстаздарымның, менің бойымда қалыптастырған қағидасы, кішкентай бала күнімнен бастап оқытқан ұстаздарымның барлығының әңгімесі осы болатын. Мен де өзімнің шәкірттеріме үнемі айтатыным осы. Анна хан, осы тұрғыдан, мысалы, сіз психологсыз ғой. Арманды осылай отырып, қандай адам екен сипаттап беріңіз? Арман ішіндегі джип сафариға жүретін, бірақ сыртында өзін-өзі сәл кемсітіп, кішкентай қылып көрсетеді ау деп ойлаймын кейде. Сондықтан мүмкін менің бір кәсіби көмегім болса, жаңағы ішіндегі джип жағылайын деп тұр ғой, мынандай шығармашылық ырылдап кетеді ғой адам. Рахмет. Шәмші көзі тірісінде қазақ вальсінің королі атанды. Ержан Серікбаевты ел екінші Шәмші деп атап кеткен. Сіз кім болғыңыз келеді? Енді бұл сұрақ өте бір күрделі сұрақ қой. Бір сөзбен жауап беру қиын, себебі бұның жауабын негізінде халық береді деп ойлаймын. Бұл тарих береді деп ойлаймын. Әйтсе де менің негізі ұстанған қағидам, менің жолым ол мына қазақ дәстүрлі музыкасын, қазақ шоқтығы биік поэзиясын, фонетикасын, сингармонизмін, орфоэпиясын және тағы драмалық, өзіңіз оқыған драмалық өнерді бүгінгі таңдағы заманауи заманауи әлем тыңдайтын эстрадалық музыканың бағыттарыменен ұштастыра білу кәсіби түрде. Ол өте күрделі мәселе, себебі бүгінгі таңда біздің тыңдарманымыз кейбір әндерінің орындауына қарын ашып жатады. Неге? Өйткені оны біздің жастарымыз тілін сындырып, жаңағыдай аузына ыртық картошка салып алғандай мәуіңкілеп, ешқандай қазақ тіліне ұқсамайтын тілде орындап шығады. Иә, ол үлкен қателік. Сол мәселені болдырмау біздің мақсатымыз. Ертеңгі күні ұрпақтар олай айтудың қателік екенін түсініп, тек қана тап-таза дөңгеленген қазақтың тілінде орындаса, одан артық арман жоқ. Арманның ән жазуы аптамен емес, сағатпен есептеледі деген бір қағиданы естіп жатамыз. Сонда расында да әуенді тез жазатын композиторлардың бірісің бе? Тез жазады деген мәселе ол өте күрделі. Біреулер айтып қалуы мүмкін, ой не ол, қандай композитор ол, тез жазады деп біреулер жаңа түсінбеуі мүмкін. Мен айтып отырмын, 18 жыл симфониялық оркестрде, ұлт аспаптар оркестрде, Нұрғиса Тілендиев ағамыздың дирижерлігіменен де мен талай күйлер, талай шығармаларды тартқан сахнада. Иә, одан кейін жаңағы үлкен біздің Юрий Дараховский, Мартин Фишер Дискау, Джеймс Ливайн, Синополис сынды әлем танитын үлкен дирижерлармен жұмыс жасағанмын. Одан кейін мен джаз рокты да тартқанмын. Одан кейін мен енді айтып отырмын ғой, эстрадалық музыкаға да Жас қанат байқауынан бастағанбыз, өзіңіз білесіз, 95-ші жылы. Мен жалпы әлемнің музыкаларының озық үлгілерінен әбден сусындадым мен осы уақытқа дейін. Және тағы енді театр драма өнері бар, оның барлығы да бір қоржында сақталатын болу керек. Және тағы енді бейсана деген қоржынымыз бар ғой, сіз тікелей автосыз одағы. Дұрыс айтасыз, соның немен бес сознательный. Соның айтайын деп отқаным, олардың сол жинаған тәжірибеміздің барлығы көмектеседі білем. Сонымен Анна мен Арман дуэтінен не күтеміз? Бүгін біз жаңа айтып кеткен қазақ музыкасының майталманы, қазақ музыка тарихының сайфаларына есімі алтын әріппен жазылған нар тұлға Нұрғиса Тілендиев ағамыздың, Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазған құстар әнін шырқап бермекпіз. Өңдеуін жасаған Зигмунд Фрейд көкейіз. Олай болса қарсы алайық, орталық хабардың сахнасында Анна мен Арман дуэті. Thank you.
қыртып, бара жатыр, бара жатыр қыз қайтып. Зымырайды менің бала кезімде, бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімде. Университетте президент мұражай ашылды. Бұл шараға Қазақстан Республикасы тұңғыш президент қоры мен аталмыш оқу ордасы ұйытқы болып отыр. Бұл университет елбасының туған елінде, туған жерінде орналасқан жер университет. Өзінің батасымен ашылған университет. Шетелден көп қонақтарымыз келеді. Шетелден студенттеріміз көп бар. Келген қонақтар елбасының өмір баянына, жалпы Қазақстанға қандай қызмет етіп атқанына көрсін, білсін деген оймен осы іс-шараға кірістік. Бұндағы суреттердің бәрі дерлік түпнұсқа суреттер. Бұл фотоларға елбасы бейнесі деп қана емес, тұтас елдің тарихы, жүріп өткен жолы, керек десеңіз, мемлекетті аяғынан тік тұрғызудағы ірі қадамдар бейнесі деп қараған жөн. Әлемдік дәрежеде президенттің қолы тиген жәдігерлер құнды саналатыны белгілі. Бұнда да Сүлеймен Демирелдің өз қалпағы мен Нұрсұлтан Әбішұлының 2003 жылы киген мантиясы біздің назарымызға ілікті. Байқасаңыз, мына екі елбасының жаңағы көліктің қолтаңбасы тұр. Сол 96 жыл келісімге отырғанда Нұрекең қазақ тілінде жазған өзінің жаңағы ойын осы университеттің ашылуына байланысты. Сүлеймен Демирел мырза да өзінің тілектерін жазып кеткен. Туған бағына жан екенсіз нұраға сабалар шуақ шашты жас кен қайда жерге ұлаға елеусіз маған. Ұйымдастырушылардың жетім балалар үйінің тәрбиеленушілерін арнайы шақырып оларға қамқорлық көрсетуі көңілге жылы көрініс болды. Маған президенттің осы балалық шағындағы осы бағалары, жақсы оқығаны және тарихи суреттері өте қатты ұнады. Мен арманым университетке түсіп мантия кию. Сол үшін маған мантия киімі ерекше ұнады. Президентіміздің қолы тиген жәдігерлер қызық болса, келіп көріңіз. Мархабат, мұражай бір жыл бойы қызмет көрсетеді. Бұл өнер бізден басқа арабтың кейбір бәдәуи тайпаларында, түркі тілдес бір-екі халықта, сосын Үндістанда бар. Тек осы өнер түрін тыңдаймын деп адамдар 5-6 тіпті 7 сағат бір орында тапжылмай отыра алады. Тек осы өнерде ғана шоуда, импровизацияда, проблемада, сатирада қамтылған. Бұл айтыс. Кейбір жылдары оны теледидардан таппай қалсақ, қазір одан көп көрсетілетіні шамасы тек үнді сериалдары. Жақсы ғой. Жақсылығын тағы айтайық. Жолдозда айтыс деген шығыпты. Не екенін және келісі қанша тұратынын Әділбек біліп қайтты. Тәуелсіздік күніне орай ұйымдастырылған бұл айтыстың жөні бөлек. Бұрын соңды болмаған бірегей жоба қалың елді күлкіге қарық қылды. Деймісіз осы залда жарым отыр, байқаймын қимылыңды бағып отыр.
мықты болса шықпайма сағына да қасқырға қой бақ қызы бой жүркін нәғіп отыр арайдым ау арай. Дидар ақын Жазираға даралығын емес Жанболаттың қаралығын айтып дейісті. Ал Жазира отағасын отырған орнынан ортаға шақырды. Жанболатта тосылып қалмады, гитарасын солақай ұстап сайрай жөнелді. Теңедің мені көмірге, көмірсіз өмір өмірме. Ауылындағы көмірің таусылып қалса, не болады өмірің? Ой, бәрекелді. Дәридайдай. Екінші жұп автоматпен аты шыққан Қанат Әлжаппаров пен Сара Тоқтамысова. Тоқтамыстың сарасы өлең емес, құрмалас сөйлем ұрап қуып кеткен, қарсыласының талантына тәнті болды. Нартай ақын сахнаға шыққан кезде ол жердегі ситуацияны енді мен өзім ауызбен былай жеткізе алмаймын. Мен мұны тума талант екен десем, мынауың қума талант секілді ғой. Айтыс алаңына үшінші боп жас ақын Сырым Әуесхан мен Индира Расылхан жұбы жайғасты. Сағынаға шығатын әдеті ғой жас қайыңмен немесе жас баламен. Ал Ұлықпан мен Айнұрдың айтысы аспаптар арасындағы айқас қайналды. Қорқпайсың е? Дегенмен үлкен дода ғой, намысты қалай береміз. Гитлерді жеңген қазақпыз, гитараны да жеңеміз. Айтыстың сахнасында отырып салтымызды жаңғыртқан Роза Әлғожа мен ақын Серікзат Дүйсенғазин құда мен құдағи боп тарқасты. Қашаннан найман көрсек тік тұрамыз, бабаның дәстүр салтын ұқтыраңыз. Албандар ақ би кештей қыз берген соң, қызайдай қыз алсақ қой деп тұрамыз. Соңғы жұптың жүгін арқалаған алтын домбыра иегері Балғынбек Имашев пен әнші Жанар Айжанованың додаға үлкен дайындықпен келгені байқалып тұрды. Елімде ел жүреген Балғынбек. Төрт сағатқа созылған тартысқа Жүрсін Ерманның төрағалығымен Бекболат Тілеуханов, Мұхамеджан Тазабеков, Ерік Жолжақсынов, Жанатбек Байтеков және Ренат Думанұлы сынды белгілі азаматтар төрелік етті. Бұл айтысты мазақтау емес, соны насихаттаудың құралы деп түсіндік. Мың да бір рахмет ұйымдастырушыларға, мен Бақытжанға, Әселге, Қасым Бақытжанға айтып тұрмын. Мың да бір рахмет. Аяғында мен де түсініп шықтым, керек нәрсе екен. Бұл идея осыдан бір жыл бұрын дүниеге келген. Сөйтіп әрі бері ойланып келіп, кейін үлкен рейтинг жинау үшін осындай шоу жасайық деген бір ортақ идеяға келдік та, ортақ шешімге келдік. Мысалы, біздің эстрадада жүрген Еркін Нұржанов, Төреғали сияқты жігіттер де жақсы айтысады, Мұрат Қожа бар деген сияқты. Егер дамытатын болсақ, әншілер де дайындалатын шығар деп ойлаймын. Енді халыққа да қызық қой. Сонымен тәуелсіздікке тарту болған шоу айтыстың толық нұсқасын жаңа жыл қарсаңында хабар арнасынан көре аласыздар. Олар топтың атын алдымен талпын қойғысы келген. Бірақ сосын ағайындылар деді. Бірақ бұлар ағайындылар емес. Үшеуі қазақтың үш жүзінен. Бірақ неге бұлай болды? Оны өздерінен сұрайық. Алдарыңызда ағайындылар тобы. Қарсы алыңыздар. Дай қаса ойындар. Орталық хабарға қош келдіңдер. Біріншіден, екіншіден таныс болайық. Аттарың кім? Есім Бауыржан. Еркен Ұлан. Мәулен. Мәулен. Түсінікті. Ендеше, неге ағайындылар? Бұл сұрақ енді жиі қойылатын шығар. Жиі қойылып жатады. Ағайындылар деп қойған себебіміз, үшеуміз үш жүздің қазағымыз. Мәулен бізде ұлы жүздің қазағы Жалайыр, мен орта жүз Найман, Бауыржан кіші жүз Табын. Сондықтан енді қазақ ешқашан бөлінбесін, бір болайық, ағайын болайық, тату болайық деген ниетпен ағайындылар деп қойдық. Жалпы продюсермен жұмыс істейсіңдер ме, жоқ өздерің жеке дарасыздар ма? Продюсер болғанда нақты қағаз жүнде жаңағы мөр басылған ондай ештеңе жоқ. Ағалы інілі қатынаста
Жанатбек Байтеков деген ағамыз бар, сол кісінің көмегімен, және оның бауыры Қанатбек деген жігіт бар. Бәріміз бірге бір ағайымыз бәріміз. Сізді де қосып аламыз ағайын болғыңыз келсе. Рахмет. Бір сұхбаттарында сендер айтылатын әннің мәтініне аса мұқият қарап, соған үлкен мән берем деп сұхбат беріпсіңдер. Рас па? Рас. Рас. Ендеше бір әндеріңді рас па деп аталады екен. Жалпы менің өзіме мына әннің атын сұрақ белгісімен қою бір ерсілеу көрінетін сияқты. Неге рас па? Енді бұл өзімізге бірінші бұл әнді Бауыржан Өскенбеков ағамыз ұсынған кезде бұл әннің аты рас па? Бір халыққа бір қалай айтсам қызығушылық тудырып тұр ғой бұл рас па деген. Біздің қазақ эстрадасында негізі рас па деген сөз қолданылмаған екен. Енді күнделікті біздің жаңа өмірде жүрген көп қолданылатын сөздің бірі ғой рас па деп сұрақ қоямыз ғой бауырымызға. Одан кейінгі сол бізге бір жүрекке нетті жақсы жақын болғаннан кейін. Одан кейін әннің өзі де бір ерекше. Анда мелодиясының өзі бір жағымды құлаққа жағымды құлаққа тез қалып қалады. Содан кейін сол әнді алдық. Шынында да бірақ рас па деген атты көрген кезде қызғарлықтай нәрсе екен. Қазір атымыз рас па болып кетті. Рас па? Рас. Музыкалық білімдерің бар ма? Үшеуміздің де музыкалық сауатымыз бар. Бауыржан ең бірінші мектепті бітіріп келгеннен кейін Алматы қаласындағы Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінде вокал пәнінен сабақ алған. Мен және Мәулен екеміз Талдықорған қаласында Қанабек Байсейітов атындағы музыкалық колледж бар. Сол жерде хорда дирижерлық ету деген бөлімді бітіріп, үшеуімізде Алматыға арман қуып, Алматыға келіп, Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясына түсіп, театр мамандығы бойынша Есмұхан Несіпбайұлы деген ағамыздан бітіріп шықтық. Музыкант боп бастап, актер боп тәмамдадық дейді. Түсінікті. Олай болса, бүгін орталық хабарға келгендеріңе көп-көп рахмет. Уақыттарыңды бөліп, бізбен сұхбаттасқандарыңа мыңда бір алғыс. Қазір енді менің түсінуімше, біздің орталық хабардың сахнасында рас па деген ән шырқалады-ау деймін осы. Рас па? Рас. Олай болса, қабылдаңыздар, алдарыңызда ағайындылар тобы. Мені сүйгенің, от боп күйгенің, сүйем дегенің. Рас па, рас па, рас па. Жүрмен қайдасын жылатып сарғыз жабырқап жалғыз таба алмай жүрек айласын мені сүйгенің от боп күйгенің сүйем Мені сүйгенің, от боп күйгенің.
Әуезовтың сөзі бар. Жалпы музыка атаулы нәрсе елдің сезім байлығы мен ішкі жаратылыс қалпын білдіретін болса, солардың ішіндегі ең толғаулы, ең терең сырлысы күй деген. Расында қарасаңыз, Құрманғазының күйлері жігерлі, екпінді. Ал Дәулеткерейдікі терең толғау романтикалық лирика. Тәттімбеттікі әсем тәтті мұң мен қоңыр саз, ал Қазанғаптың күйлері құбылмалы, ойнақы. Сұмдық талдап тұрмын ба? Өзім де таңғалып тұрмын. Сценарист жазған. Ал сценарист шамасы Википедиядан алған. Одан да білетін адамнан жай сұрайық. Кешегі дала консерваториясының түлектері Құрманғазы Дәулеткерей Тәттімбеттің күйлері бұл күнге жеткен асыл қазынамыз. Екшектен төгілген күйдің бүгінгі күйі қандай? Таңғаза әуендердің тасасында қалмады ма? Заманның көшімен бұл күні тыңдармандардың да талғамы өзгерген. Сіз күй тыңдайсыз ба? Тыңдаймын. Қанша тыңдайсыз? Күнде ме әлде арасында ма? Арасында. Жоқ, бұрын тыңдаймын. Балалар мойнағанда тыңдаймын, мен қатты тыңдаймын. Олай тыңдамайсыз. Күй тыңдайсыз ба осы уақытыңызда? Да. Күй тыңдамайсыз ба? Күйді әсіресе өзіміздің мына Құрманғазының күйлерін қойған кезде бір жанымыз жадырап қалатын жайымыз бар. Шетелдің даңғырағынан гөрі өзіміздің күйді тыңдаған дұрыс деп есептеймін. Талғамға талас жоқ. Көпшілік құлағы қалаған әуеніне түрік. Елде еленбеген күй есесіне Еуропада стадион толы фанаттарын жинауда. Ұлттық құндылықты құнттау үшін мәдени мұра бағдарламасы да қабылданды. Күйші композитор Секен Тұрысбек насихат болмай, көшілгері қылжымайды деген пікірде. Мұхтар өзі айтқан жоқ па? Қазақ өнеріндегі ең күрделісі, толғаулысы, сырлысы, шоқтығы биік ол күй өнерді. Сондықтан біз кенже қалдырмауымыз керек. Өнерді тыңдап халқын таны деген. Сондықтан біз осы күйімізбенен, кеше ғана өздеріңіз білесіздер, қазақ үйі, домбырасы күйі, ЮНЕСКО-да жаңағыдай үлкен орын теуіп отырған жайы бар. Төл өнерді төрге шығарудың төте жолы домбырада ойнайтын жастардың қарасын көбейту. Күй ұлттық тәрбиенің бастауы. Ахмет Жұбанов алғаш рет 1934 жылы 11 адамнан құралған домбырашылар негізінде қазақтың ұлттық халық оркестрін ұйымдастырды. 50 жылда елі жаңа. Бұл күні ол оркестрдің құрамы 100 адаммен толыққан. Күні кеше Астанада мың күй атты ұлттық музыка кеші өтті.
ұмтіле, екі шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Құдайберген Сұлтанбаев жас кезінде ауыр атлетикамен, акробатикамен айналысыпты. Еңбек жолын Гүлдер ансамблінде жарық қоюшылықтан бастаған. Мамандығымен де, түр тұлғасымен де актер, сондай-ақ кәсіби заңгер. Талай драмалық рөлдермен көрермен көңілінде қалған Құдайберген Тәуекелұлы ғұмырының соңына дейін Әкем театрда еңбек еткен. Сондай-ақ тамашаның жұртты тамашаға қарық қылған жылдарын да Сұлтанбаевсыз елестету мүмкін емес. Қазақстанның халық әртісі Құдайберген Сұлтанбаев 2010 жылы тап осы желтоқсан айында арамыздан мәңгілікке кеткен еді. Бірақ экранда бейнесі қалды. Жаманға аузы басым қан бар. Қара күші жетпесе, қол шоқпары заң болар деген осы да. Бұл жолғы қонағымызды ес білетін баладан еңкейген кәріге дейін білет. Себебі оның әнін аңылдап жатып әйтеуір айту оңай. Ол сізді сағындырмай. Бірде тойдан, бірде теледидардан, енді бірде концерттен сізді тосып тұрады. Қарсы алыңыздар, орталық хабардың қонағы Нұрлан Еспанов. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіздер. Мен көрдіңізде жалғыз деген жоқпын. Соны айтайын деп жүрмін. Нұрлан Еспанов өзі жүрген жерде тосын сесіп жүрмейді деген. Енді көзім жетіп жатыр. Қасыңыздағы серігіңіз кім? Ну айтады ғой, жалғыздық Құдай ғана жарасқан дейді ғой. Жалпы енді бұлақ көрсең көзін аш деп, бұл кісі өте талантты азамат. Өзімнің қазіргі таңда жанымда жүр. Біз дуэт айтып жүрміз қазір. Бұл кісі енді Алтынбек Қоразбаев атамыздың шәкірті. Сол себепті Ринат Сатпаев есімі. Осы кісіні алып келдім орталық хабарға. Қош келдіңіз орталық хабарға. Рахмет. Ринат мырза. Нұрлан, қазіргі мына халықтың арасында мынандай бір сөз жүр. Бұл маған да қатысты шығар. Әншілердің көбі әншілікті қойып, теле жүргізуші болып барады. Осы нәрсе белең алып барады. Жалпы бұл дұрыс емес деген бір сауалдар жүр. Осыған қалай қарайсыз? Негізі босқа түскен уақыт қалмыс қой. Мынау жігітке сегіз өнер аз дейді ғой. Көбісі айтып жатады, екі қайықтың басын ұстаған суға кетер деп. Бірақ өнердің ішіндегі қайық болса, жалпы негізі ұстай бергенге не жетсін дейді ғой. Бірақ енді өзіміз жүргізейікші, өзіміз жаңалдегі мынау енді көптеген әншілер бар енді. Бірақ жүргізушілік қабілеті жоқ та. Әншілердің арасында да жүргізуші қабілеті бар, әншілер бар. Соны неге дұрыс пайдаланбасқа? Өйткені енді ол кішкене түрі жарнама жасалып қойған. Бір бағдарламаны жаңадан ашып, жаңа жүргізуші жасаң, ол 3-4 бағдарлама бойы тек қана сол жүргізушіге ғана жұмыс істеу керек болады да. Соны танытуға, оны танымай ол бағдарламаны көрмейді жұрт. Қазір енді жұрттың талғамы өте зор ғой. Сол себепті білмеймін, мен өзім сол сынау сол бір жылдан осы Алматыға келгеннен бағдарлама жүргізуге кірісіп кеттім. Әншілігімді ұмытып кеттім. Енді осы жаңа жылдан кейін тек қана әншілігіме көңіл бөлсем деп отырмын енді. Түсінікті. Нұрлан, мына жұлдызды додада өзің қатысып бір жаман өнер көрсеттің. Қазылар алқасымен біраз түсініспеушілік болды. Жалпы не болды сол кезде? Негізі оны басшағын көрсетпей қойған ғой негізі. Мен ол кезде ренжіген жоқпын, негізі ашуландым мен. Ашуланатындай болды. Сонда халықтың осы өнер азаматтарына жаны ашымайтыны білінді да. Нұреке, сіз неге ренжідіңіз деп және инстаграмда ешкім жазған жоқ. Нұреке, қызың жол жеңішке сонда ер азамат сыйламау керек па? Серік Ибрагимов Нұржан Төлендиев салды біздің токаны. Ол кісін танымаймын дейді. Жәнедегі Әділ Сламхан танымаймын дейді. Тергеубекованы танымаймын дейді. Қайрат Нұртастың өнерімен мүлдем таныс емеспін дейді. Қарап тұрсақ, Жанар Айжанованың творчествосын да білмейді. Сондай бір өнердегі жүрген тұлғаларымыздың өнерін кішкене білмегеннен кейін ол кісіге қайтып ренжімейсің. Сол халық дұрыс түсінбейді да, Нұрлан әшінен әшін, жайден жай, сонда мен көңілді адам сол сахнада тұрып жайден жай кетіп қала салады екен да сонда. Ол енді кішкене бас жағы болмады, сонда менен сұрамады ешқайсысы. Нұреке, сіз неге ренжідіңіз деп. Сонда бас салып мені барлығы жамандай кетті да. Нұрлан осындай, бірақ қаяқтан білсін менің қазақ өнеріне жаным ашып ашуланғаным. Ол жерде мен сол үшін ашуландым негізі. Қазақ өнеріне жаным ашып. Міне орталық хабарда Нұрлан өзінің назын айтып қалды. Естір құлақ болса айтылмай қалған сөз жоқ шығар. Осы даудамай енді осымен тәмәмдейік. Отбасыңды соншама жасырып келіп едің. Инстаграмда бір күнде лақ еткізіп, бәрін жария еткіздің. Неліктен? Жоқ, енді бәрін емес, мен бірақ сурет таусылғаны ма? Жоқ, бірақ сурет сау болып, былай болды. Мен өзім салайын деп саған жоқпын негізі. Оны менің балам салып жіберіпті. Менің балам салып жіберіпті. Көбісі сұрай берген ғой, Нұреке, отбасыңыз қайда, отбасыңыз неге салмайсыз деп. Сөйтсе, ол жасатты ұлым бар еді.
сол алтыда бүкіл семьямыз суретін сол салып жүр. Ринат, енді өзіңмен жақынырақ танысып болсақ, қашаннан бері өнерде жүрсің? Менің мынау үлкен сахнаға шыққаным, өтірік айтпайын, бір 11 жасымдан бастап осы үлкен сахнада келе жатырмын. Кішкентай көз ашқалы бері өз жанұям, отбасым, әкем де, шешем де өнер адамдары. Көз ашқалы бері осы терме тыңдап, жаңа нақыл сөздермен өстік кішкентайымыздан. Менің репертуарымда дәстүрлік әндер де бар. Басым көпшілігі бірақ терме. Терме орындаушысы негізі, иә. Жыр, терме менде көп репертуарымда. А мына эстрадаға енді аяқ басып жатырмыз. Эстрадалық жеке әндерім де бар, біраз шама. Ал олай болса бүгін не тыңдаймыз? Сағыныш деген атты ән қазір соңын кескелі тұрмыз. Сағыныштың сазын сіздердің құлақтарыңыздың құрышын қандырып жеткізетін дуэтке кезек берейік. Ортада Нұрлан мен Ринат. Қабылаңыздар. Томалаққа 85 жастағы анасын ертіп жүретін әнші кім? Ол неге машинаның кішкентайын, гитараның үлкенін жақсы көреді? Оның 20 жыл бұрынғы шаш үлгісін білесіз бе?
ол неге ел қатарлы сахналық костюм тіктірмейді? Үйде оның 10 гитарасы бар, ал ең ескісі қай жылы жасалған? Ол көптеген сериалдар мен танымал фильмдерге саундтрек жазған. Ендеше ертең кешке 19:50-де Бенефис шоу көріңіз. Бас кейіпкер Сейфуллин Жолбарыс. Қоштасудың сәті келді. Мен сіздерді жақсы көрім. Біз адамдарды жақсы көріп, ал дүниені пайдалануымыз керек қой. Керісінше, қазір дүниені жақсы көріп, адамдарды пайдаланамыз. Өмір деген осындай қарапайым ғана қағида. Аман сау болыңыздар. Қайырлы кеш.